саламатсыздар ма студенттер. Бағдарламаны өңдеудің құрал жабдықтары пәнінен келесі дәрісіміз нөмірі 3, тақырыбы жабдықты құралдар классификациясы. Бүгінгі тақырып бойынша жоспар: бірінші, қолданушының интерфейсін құру; екінші, қолданушы интерфейстің түрлері және оларды құру кезеңдері; үшінші, программалық жабдықтарды тестілеу; төртінші, программалық жабдықтардың сапасын тексеретін түрлеріне тоқталып өтетін боламыз. Енді программалау технологиясында қолданушының компьютердің программалық және аппараттық жабдықтарымен жұмыс жасау үшін пайдаланатын әдістері мен құралдарының жиынтығын қолданушының интерфейсі деп атаймыз, немесе атау солай келісілген, солай атап өтеміз. Қазіргі заманауи ақпараттық жүйелердің жұмыс жасау мүмкіндіктері қолданушының интерфейсімен тығыз байланысты. Мысалы келтіретін болсақ, қандай да болмасын объектінің, яғни компьютер, программалық жабдық немесе ішкі программа интерфейсі өзгермейтіндей тұрақты болса, онда объектінің өзін өзгертуге көбірек мүмкіндік болар еді. Яғни оның басқа объектілермен, мысалы қолданушымен қарым-қатынас қағидалары қарастырылмайды. Есептеу жүйелеріндегі интерфейстерді компьютерлік техникаға қатынас тұрғысынан келесі топтарға бөлеміз. Аппараттық интерфейс, программалық интерфейс, қолданушының интерфейсі. Қолданушының интерфейсі, мына жерде соған тоқтап кете алдымен, қолданушы интерфейсі барынша қолданушыға жақын болу қажет. Себебі қолданушының назарына программада емес, керісінше өзінің жасап жатқан құжатында болу керек. Яғни оның сыртқы пішіні, дизайны өте ыңғайлы, қолайлы болу керек. Мысалы, жиі қолданылатын командалардың бірі екі немесе үш деңгейлерде, яғни басқа бір ішкі мәзірлерде орналасса, оны іздеуге қолданушының біраз уақыты кетіп отыратын болады. Сондықтан мұндағы интерфейсті қолданушыға жақын немесе ыңғайлы деп атауға келмейді. Сол себептен біздерге қолданылатын командалар әрі қолданушының уақыты аз кететіндей түсінікті, ыңғайлы болуы керек. Программалық жабдық үшін интерфейстің сондықтан алатын орны зор. Ең бірінші, құратын интерфейстеріңіз сіздердің өте қарапайым болса, әрі ыңғайлы болса, кез келген қолданушыға түсінікті болса, осыған назар аудару керек. Программа қанша жерден жақсы бола берсін, егер оны жұмыс жасау ыңғайсыз болса, оны қолданушы қолдана алмайтын болса, ол кішкене қиындау. Сол себептен өте қарапайым әрі ыңғайлы болу керек. Соны ескерген ең маңызды болып есептелінеді. Қолданушы интерфейстің қазіргі көп тарағаны ол графический интерфейс деп айтады орысша. Мысалы Windows операциялық жүйесінің көп таралуының бір себебі оның қолданушы ыңғайлы графиктік интерфейсінің болуы деп есептелінеді. Себебі Windows операциялық жүйесінің басқа операциялық жүйелерге қарағанда ол кез келген қолданушыға ыңғайлы графиктік интерфейсті ұсына алады. Қолданушының графиктік интерфейсі Graphical User Interface, алтыншы, ол 70-ші жылдардың ортасында Херок, Спалу, Алта, Режен Центр, Смалта ортасында жұмыс істейтін алты немесе ста машиналар үшін жасалған алғашқы жұмыстардан басталған болатын. Кейде оны визуалды интерфейс немесе телевизиялық графикалық орта деп атайды. Визуалды деген, яғни біздерге визуалды көріп тұрамыз. Қазіргі заманауи жүйелердің көпшілігінде, мысалы Microsoft Office, MacBook Air, Linux-тарда, мысалы Android-тарда, iOS жүйелерінде қолданушының графиктік интерфейстері пайдаланған. Мысалы өздеріңіздің смартфондарында Apple болса iOS, смартфон Samsung болса Android, мысалы солардың графиктік интерфейстері арқылы бір-бірімен ажыратуға болады. Келесі, қолданушының графиктік интерфейсі графикалық растерлық экран дисплейінде қолдануға мүмкіндік береді. Графика экранда элементтердің нақты орнын көрсетеді. Ақпаратты берудің визуалды ортасы және көрнекті графикасы және форматталған мәтінде барлығы бірі не көрсең соны аласың деген
what you see is not related мүмкіндігін береді. Алтыншы тікелей аударғанда сондай мағынаны білдіреді. Значит, ол көз алдында визуалды не көріп тұрсың, соны айқын сен мәтіндер де айқын көріп тұрасың деген мағынаны білдіреді. Қазіргі қолданушылар компьютерді меңгеру және жаңа программаларды меңгеру үшін көп уақыт шығындамайды. Себебі не болды? Себебі қазіргі программалар өте ыңғайлы және қолжетімді. Сосын кез келген қолданушы өз меңгеруіне, мысалы көптеген мысалы программалық жабдықтардың әсері пайдасы зор. Мысалы Windows үшін жазылған программалық жабдықтардың көбінде бір типтес қолданушы интерфейстері пайдаланады, сондықтан ол қолданушы бір мағынада қабылданады. Windows жүйесі осындай жағынан өте қолданушы үшін пайдалы, әлі оның жұмыс жасауына, сауаттылығын арттыруға зор мүмкіндігін тигізеді. Windows үшін жазылған программалық жабдықтардың қолданушыға арналған интерфейсінің элементтеріне не жатады? Негізгі элементтерін атап кететін болсақ, терезелер, мәзірлер, сұхбат терезелері, батырмалар және сондай объектілерді атауға болады. Қолданушының интерфейсін құру кезеңдері программалық жабдықты құру кезеңдеріне сәйкес келеді және есептің қойылуы, оған қойылатын талаптар мен олардың ерекшеліктерін анықтау, жобалау, жүзеге асыру, өңдеу, тестілеу мен сияқты кезеңдерді қамтиды. Программалық жабдықтарды тестілеу, программалық жабдықтардың сапасын тексерудің түрлеріне тоқталып өтетін болсақ, алдымен программалық жабдықты тестілеу. Программалық жабдықтық өмірлік циклының бір кезеңінен программалық жабдықты тестілеу процесі құрайды. Программалық жабдықтарды тестілеу өте көп уақытты қажет ететін күрделі әрі өте ұзақ процесс болып табылады. Программалық жабдықты тестілеудің мақсаты бұл құрылған программаның бастапқы техникалық тапсырмаға сәйкес толық орындалу, тексеру және оны қолданысқа енгізгенге дейін мүмкін болатын қателерді табу болып саналады. Тестілеу процесі программалық жабдыққа қатысты жасалынған верификация процестерінің құрамына енеді. Халықаралық ISO стандарты бойынша оның мағынасы, мысалы верификация немесе валидация деп аталатын программалық жабдықтың қолданушының немесе тапсырыс берушінің нақты талаптарын дәл және толық қанағаттандырған объекті фактілер негізінде дәлелдеу үшін жүргізілетін процесс. Мен бұл жерде қысқаша айтқанда белгілі бір осы аталған стандартқа сәйкес программалық жабдық орындалуы тиіс тапсырушы мен тапсырыс берушінің арасында, қабылдаушының арасында осы стандартқа сәйкес іс-әрекеттер орындалуы тиіс. Верификация, верификейшн дейді, ол ағылшынша, енді соған қысқаша анықтама беретін болса, ол программалық жабдықтың сапасына қатысты ішкі ережелер мен стандарттарға сәйкестендірілген манағы тексеру үшін жасалады. Яғни бұл жерде ішкі ережелер, стандарттар өзара арнайы сақталмағандығы туралы жұмыстар жүргізіледі. Мысалы, программалық жабдықты орындауға жіберіп, белгілі бір мәндер үшін шыққан нәтиженің дұрыс немесе бұрыстығын тексеру үшін валидация процесіне жатады. Ал программаны орындауға жібермей оның кодын лицензиялау немесе тексеру, синтаксистік жазуларын тексеру сияқты ол верификация процесіне енеді. Программалық жабдықтың өзін тестілеу объектісі ретінде қарастыратын тестілеу процестеріне төмендегідей бөлімдер жатады. Бірінші, функционалдық тестілеу. Екінші, өнімділікке тестілеу. Үшінші, жүктемелерге тестілеу. Төртінші, стресс тестілеу. Төртінші, содан кейінгі тұрақтылыққа тексеру. Юзабилити тексеру, қолданушының интерфейсін тексеру және қауіпсіздікке, содан локализация дейді, бұл жерде жергілікті тестілеу, сосын үйлесімдік немесе синхронизациялық тестілеу деп бөлуге болады.
тестілеу процесін автоматтандыру дәрежесіне байланысты мынадай топтарға бөлінеді. Бірінші, ручной дейді, қолмен тестілеу. Екінші, автоматтандырылған тестілеу. Үшінші, жартылай автоматта, яғни бұл жерде адамның қатысуымен орындалатын тестілеулер. 90% автоматтандырылған жүйеде орындалса, қалғандары адамның корректировка немесе манағы қолмен кейбір параметрлерді енгізуді жартылай автоматтандырылған тестілеу деп атаймыз. Тестілеу процесінде қолданылатын теориялық әдіс тәсілдерге немесе механизмге байланысты тестілеу процесі тағы бір үш топқа бөлінеді. Қара жәшік, яғни черный ящик әдісі бойынша тестілеу, ақ жәшік әдісі бойынша тестілеу, сосын сұр жәшік бойынша бокс. Программалық жабдықтың құрамына кіретін компоненттердің бір біріне тәуелсіздігін немесе өзара байланыстарын тексеру мақсатында тағы да тестілеу түрлерін келтіріп кетуі бар. Мысалы, компоненттік, модульдік тестілеу, интеграциялық тестілеу, яғни біріктіру, жүйелік тестілеу. Сонымен қатар программалық жабдықты уақытқа қатысты олар төмендегідей бөлінеді. Мысалы, уақытқа байланысты программалық жабдықтар тестілеу түрлері, мысалы альфа тестілеу, қабылдау кезінде тестілеу, жаңа қызметтерге тестілеу, регрессивтік тестілеу, тапсыру кезінде тестілеу және бета тестілеу болды. Енді осы дәріс соңында осы берілген дәрістегі мәліметтерді, мағлұматтарды бекіту мақсатында бақылау сұрақтары келтірілген. Бірінші бақылау сұрақтарымыз программалық жабдықтар құрамына енетін компоненттерді атаңыз. Екінші, тестілеу процесін қалай түсінесіз. Үшінші, қолданушының графиктік интерфейсі. Төртінші, визуалды интерфейс. Бесінші, программалық жабдық үшін интерфейстің алатын рөлі. Соңында әдебиеттер тізімі берілген. Назар қойдыңдарыңызға рахмет. Сау болыңыз.